барсаң, бұл тойдың көркем айтайын той болады дегеннен. Халыққа хабар таратқаны ат жүйрігін жаратқан. Әшекейлеп жасанды отауды тігіп аяқ жапқан. Байрақты тігіп ат шапқаны жыршысы болса жырлады. Аламан басын құрлады жақсыларға тыңдатқан. Тартысы болса тартысы, айтысы болса айтысы, бұда тәуір бұладың қыз жігітке тұңғатқан. Жиналған топтың құрадың жыршыдан өнер сұрадың. Сұрағандарың сөз болса, қалағандарың біз болса, қандырайын көптің құмарын шын шабытым келгендей. Ағыным тасты аударғаны мен қайтар өзен бұлағым. Той адамның қазынасы жұптанып неге қиылған. Ақ бұйрығы деген бары құлақ қойсаңдар келіскей. Адам ата жұптанып хауадан аялғандай. Израиль мәгәйелі некесін қиған періштеге. Айтамын хабар қиырдан, ешкімнен қорқып тыйылман. Расулы пайғамбары Хадижаны аялғандай. Ақ некесін қисын деп Жәбірелге Алла бұйырған. Сол себептен неге қиылған қыз бала сізге айтайын. Жұрт жинап қызық той еткен, атымдай жомарт салған жолы, бақыт пен дәулет қонған жол. Арғымағаттай сәнденгені, сөйлесе сөзім бәмденген. Тотына қостай тарады, бойыңды төзеп сәмденген. Өтерін деп те отырсың балдырлы балғаш көлдерден. Абайласаң айып жоғы дүнияның дүлдүлісінде. Ренжімен бағытсыз мақтаман надан кісіңдай. Риза бол анаңа мейханат етіп сақтаған. 9 ай 10 күн ішіндегі дүнияға сені шығарды. Перзенті болды қуанды, періште көңіл пәктікпен. Ақ сүтін сорып жұбандың талайда бөлдің ұйқысын. Бесікте жылап мазалап мәпелеп сені өсірді. Тәрбиелеп тазалап және де көңілі шат болды. Көтеріп алып сүйген күні ябылда табыл алдында. Аяқты басып жүрген күні шақырып еді ғой балым деп. Сүйікті еді ғой жаным деп жылыда шырай күлгендегі. Бұл күндер ай болғандай, дүнияша қызық деп, күйеуіңді күтті құрметтеу дегенде міндетті. Саламат есен сау күндегі аманда осыбай жұбыңа. Жеткізді сені мұратқа, жылайда көрме жарқыным. Кеттім ғой деп жыраққа, бақытта берсе басыңа. Ел жұртың болса қасыңдағы, айналарсың айтулы. Шалқыған жалғар бұлаққа, риза бол жарқыным. Жырымда еді ғой сақтағаны, арқасы құр-құр қозғанға. Жауарда бұлттай қаптағаны, ой қастап барып бір тоқтайын. Қатты да кетсем қайрылмасы, мен басы қатты ақтағаны.